қоямын. Сонда өз құралдарыңызды тауып аласыздар, соған барып отырасыздар. Сәлем. Бірде 4 оқушы.
келсеміз. Келсеміз. Үйткен біріншіден, негізі әркім допинг ішіп бірінші орын ала алады, миллиондарды ала алады. Олай істемеу керек. Неге? Ол сен адамдарды алдайсың, және де допинг жаман әсер етеді. Осы бірінші топтың пікірімен кім келіседі? Қандай себеп айтасыңдар? Допинг ол денсаулыққа зиянды, және допинг наркотиктен де асып түсу де саналады. Допинг туралы кішкене айтуға болады ма? Болады. Менің әкем дәрігер, мен одан сұрағам, допингтің өте көп түрлері бар. Иә. Ынталандырушылар, бета блоктары, морфин, олар өте зиян. Біріншіден ол адам ойлау қабілетіне зиян келтіреді. Яғни дене саулығына зиян келтіреді. Бүйрек бауырларына, жүрегіне зиян келтіреді. Сонымен қатар да спорттық мансабына да зиян келтіреді. Және де жемісті таза жолмен алу керек. Жақсы, әрі қарай жалғастырайық олар. Желаяқтардың көбі қара нәсілділер. Желаяқ деген сөзді түсінеміз ғой. Жақсы. Көбі қара нәсілділер. Келісеміз бе? Келіспейміз. Мен келіспейм. Өйткені тек қана қара нәсілділер емес, басқа да бар. Біздің Қазақстаннан бар. Ольга Рыпакова, Ольга Шишигина. Жақсы, яғни олар үлкен олимпиадаларда алтын медальді жеңіп алған жеңіл атлеттер деп есептейсіңдер, бірақ олар қара нәсілділер. Жақсы бала, жалпы түсінікті ма? Түсінікті. Бұл тыңдалмалы тапсырмасы болды, иә? Енді әрі қарай сендер тыңдалымның өзін қазір тыңдайсыңдар, екі рет тыңдайсыңдар. Мына тыңдалым тапсырмасының өзімен танысыңдар, жарты минут қана. Нұсқаулығымен танысыңдар, тапсырманың өзімен танысыңдар. Мен оқытайын, олар екі дарыстар. Әлем жаңалықтары. Ол алтын жағанда 3-4 орнаймыз. Жақсы ма? Дайымыз ба? Қарамаймыз. Күте тұрайық. 30 секунд. Бала, жақсы. Бері қарама. Тақтаға. Тыңдамас бұрын. Бұл дескриптор. Сендердің яғни тыңдалым дағыларымды ма дескриптор арқылы бағалаймыз. Бірінші, екінші тыңдалым мәтіндерінің тақырыбын белгілейді дейді. Сендер жалпы ел және әлем жаңалықтарынан жаңалықтарын тыңдайсыңдар қарай. Сендердің әлі үш түрлі жаңалық болады. Үшінші жаңалықта, яғни соңғы жаңалықтағы мәселені анықтап жазады. Үш спортшыны анықтайды, спортшылардың жетістігін жазады. Мұнда сендер белгілейсіңдер, әрі жазасыңдар. Түсінікті ма? Жақсы, бастайық. 16-шы әлем чемпионатында әйелдер арасындағы үш қарғып секіру сайысынан іріктеу сыны өтіп, Ольга Рыпакова финалға бірінші орынмен шықты. Стадион толы көрермен Ольгаға риза болып, ду қол шапалақтап, құрмет көрсетті. Колумбияның мақтанышы Катрин Эбербиен де бірінші мүмкіндігінде финалда бақ сынау құрметіне ие болды. Бірақ оның көрсеткіші Рыпаковада төмен. Екінші, 21-ші тамызда атақты ямайкалық желаяқ Усейн Болт 31 жасқа толды. Пекин, Лондон, Рио-де-Жанейро олимпиадаларының қатысушысы спорттық мансабында 100-200 метр және эстафеталық қашықтықта 8 алтын медаль алған. Усейн Болт 100 метр және 200 метрлердегі қазіргі әлем рекордының иесі. Үшіншісі. Бүкіл әлемдік допингқа қарсы агенттік 2017 жылғы спортшылардың пайдалануына тыйым салынған дәрі-дәрмектердің тізімін жариялады. Агент басшысы Крейг Риди спортшылар тізіммен танысуына 3 ай уақыт бар. Әлем спортшылары стандартқа сай болуы керек. Егер ережелерді бұзса, спортшы жазаланатын болады. Деп мәлімдеді. Тапсырма. Орында бердіңдер? Тапсырма.